сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгін өзін өстану сабағында сіздерді көргеніме қуаныштымын. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы – өнегелі өмір. Балалар, жаңа тақырыпқа көшпестен бұрын үй тапсырмасына оралайық, я? Үй тапсырмасы бізде Дейл Карнегидің «Жақсылыққа апарар жол қайда» мәтінін оқып, сұрақтарға жауап беру болатын. Мәтінді оқып келсек, сұрақтарға жауап берейік, балалар. Бірінші топқа мына сұрақ берілді. Мәтіндегі «Біз өз проблемаларымыз туралы мазасыздануының орнына оларды шешу туралы қамдануымыз қажет» деген оймен келісесіздер ме? Сол туралы айта қойыңыздар. Адам проблемалар кезінде ешқашан бұл туралы мазасызданбауы қажет. Яғни бұл туралы ойлап, мен бұны жасай алмаймын, менің қолымнан түк келмейді деп ойласаң, әрине бұл орындалмайды. Керісінше осы барлық энергияны, керісінше осы жұмысқа, проблеманы шешуге жұмсау қажет. Сол кезде ғана барлығы тез орындалады. Абырой, жарайсың. Енді екінші топқа екі сұрақ берілді. Бірінші сұрақ – адам өмірінің мән-мағынасы неліктен оның ойынан басталады? Біздің ойлаған ойларымыз қаншалықты маңызды екенін білгеніміз жөн. Себебі ойларымыз біздің болашақтағы дұрыс әрекеттерімізді айқындайды. Эмерсон айтқандай, адамның күні бойы ойлаған ойлары оның қандай екендігін айқындайды. Айша, рахмет. Олай болса, екінші топтың екінші сұрағы. Мәтіндегі біздің өміріміз өзіміздің өмір туралы ойларымыздан туындайды деген оймен қаншалықты келісесіздер? Неліктен? Шынымен де біздің ойлаған әрбір нәрсеміз айналып алдымыздан шығатындай. Тіпті осыған байланысты біздің көңіл күйіміз де айналамыздағы адамдарымыз да біздің ойымыздағыдан басталады. Аружан, рахмет. Олай болса, үшінші топ. Үшінші топты бізде үш сұрақ берілген. Бірінші сұрақ – адам ақыл ойының мәнді, мағыналы өмірге бастайтынын қалай дәлелдер едіңіздер? Мильтон, көзі көрмейтін көзі соқыр болса да, 300 жыл бұрын былай деген екен. Адам өзінің ақыл ойы арқылы жұмақты тозаққа, тозақты жұмаққа айналдырады. Наполеон мен Эллен Келлердің өмірінен мысалдар келтіретін болсақ, яғни Наполеон қанша билікке, байлыққа ие болса да, өзін 6 күн болса да, өзін ешқашан бақыт сезінбеген. Ал Эллен Келлер болса, құлағы естімейтін, көзі көрмейтін адам болғандықтан, мен өзімді соншалықты бақыт сезінемін деген екен. Яғни осы факторларға қарай отырып, адамның ақыл ойы өмірді қалыптастырушы басты фактор болды. Айымжан, рахмет. Енді сіздерге тағы бір сұрағым бар. Өзінің ойы арқылы жеңіске жеткен тұлғаларды мысалға келтіріп айта қойыңыздаршы. Мен мысал Бауыржан Момышұлын айта аламын. Бауыржан Момышұлы өз заманының ұлы ержүрек батырларының бірі болған еді. Ол тік мінезділігімен, батылдылығымен, жақсы ойымен және де ержүректілігімен ерекшеленген. Ұлы Отан соғысы кезінде жақсы және позитивті ойымен, көзқарасымен жеңіске жетіп, және де Ұлы Отан соғысының батыры атанған еді. Бүгінгі үй тапсырмасына барлықтарыңыз тиянақты дайындалып келіпсіздер. Жарайсыздар. Ал енді балалар, бүгінгі сабағымыздың дәйек сөзін мен тақтаға бөліп тастадым. Көрдіңіздер ғой, енді осыны кім жинастырып маған айтып бере алады екен? Менің құрастыру бойынша өзін тәрбиелей білмеген өзгеге өнеге көрсете алмайды. Абай Құнанбаев. Иә, Дәулет, дәйек сөзді өте дұрыс таптыңыз. Жарайсыз. Олай болса, бүгінгі сабағымыздың дәйек сөзі өзін тәрбиелей білмеген өзгеге өнеге көрсете алмайды. Абай Құнанбаев. Ал енді балалар, жалпы өнеге көрсету қандай құндылықтарға жетелейді? Менің ойымша өнеге көрсету дұрыс әрекет құндылығына жетелейді. Себебі біздің әрекетіміз дұрыс болмаса, біз ешқандай нәтиже көре алмаймыз. Дұрыс айтасың, Жанел. Дәйексізден жалпы қандай ой түйдіңіздер? Абай Құнанбаевтың бұл дәйек сөзінен мынандай ой түйдім. Ең алдымен өзгені дұрыстау үшін, өзгенің дұрыс әрекетіне баға беру үшін алдымен өз бойыңдағы жақсы қасиеттерді дамыту керек. Өзіңді дұрыс әрекеттерге жетелеп, өзіңе деген сүйіспеншілігіңді арттыру керек. Сонда ғана өзгеге деген ақылыңды айтуға болады деп есептеймін. Керемет, Аружан. Жалпы өзін өзі тәрбиелеу барысында адам өзінің білімін, әрекетін, жақсы дағдыларын дамытады. Өзін үздіксіз дамытып, тәрбиелеу арқылы өзгелерге дұрыс үлгі көрсете алады. Балалар, бүгінгі сабағымызға мен сіздерге ерекше сый дайындап келдім. Қазір мінекей, қараңыздар, біздің өміріміздегі ең басты құндылықтар ата-анаға деген сүйіспеншілік, балаларға деген, бауырларымызға деген, достарымызға деген мейірімділігіміз, әрқашан ақиқатпен шыншыл жүруіміз, бұл біздің өміріміздің басты құндылықтары. Әрқашан әрекетіміз дұрыс, ниетіміздің түзу болуы. Ал енді, балалар, біздің өмірімізде керек болатын материалдық құндылықтар да бар. Мысалға қандай? Мысалға баспана,
көлік. Ал енді біздің өмірімізде кейде керек емес болатын нәрселер де өмірімізге еніп кетеді. Мысалға, ұйқы, еріншектік, тағы да қандай? Жалқаулық, зиянды әдеттерге құмарлық, көре алмаушылық, дұрыс айтасыңдар, өте тамаша. Осының барлығы өмірімізге еніп кетеді екен. Сол кезде мынау стакан толады. Бұл біздің өміріміздің барлық бөліктері. Ал енді осыны керісінше жасап көрейік, біздің өмірімізге керек емес заттар бар. Мысалға, жаңағы еріншектік, жалқаулық, көре алмаушылық, өздерің айтып өткен, тағы да қандай? Қызғаншақтық, ұйқыбастық, жаман заттарға, зиянды заттарға құмарлық. Ал енді өмірімізге керек болып саналатын материалдық құндылықтар, баспана, өздерің айтқан, ақша, әшекей бұйым, жұмыс, көлік. Ол біздің өмірімізге керек заттар. Ал енді өміріміздің басты құндылықтарын алып қарайық бағанағы. Ата-анамызға деген мейірімділік, бауырларға, достарымызға деген сүйіспеншілігіміз, жақындарымызға жанашырлығымыз, әр қашан ақиқатпен шынайы жүруіміз, көптеген біздің өміріміздің басты құндылықтары. Не істеді? Яғни, сыймай қалды, дұрыс айтасыңдар. Жалпы, осы менің экспериментімді қорытындыламастан бұрын, мен сіздерден осы эксперименттен қандай ой түйгендеріңізді білгім келіп тұр. Бұл эксперименттен осындай ой түйдік. Егер сен өзің өміріңе барлық жаман заттарды бірінші кіргізбасаң, басқа құндылықтарға, жақсы заттарға орын болмайды. Ал егер де біз өзіміздің өмірімізге адам бойындағы басты құндылықтарды бірінші енгізсек, біздің өміріміз жақсы жаққа қарай өзгереді. Менің осы эксперименттен түйген ойым, ол яғни өз өмірінде мал-мүлікті, ақшаны басты қылып қоюға болмайды. Ең бастысы өз өміріне жақсы рухани құндылықтарды енгізу болып келеді. Дұрыс айтасыздар, ойларыңның барлығы орынды. Яғни біздің өміріміздегі басты құндылықтарды өмірімізге бірінші ендіру керек екенбіз. Ал енді балалар, бүгінгі сабағымызды шығармашылық жұмыспен жалғастырып, топ бойынша тапсырмаларды бірге орындаймыз. Жалпы бүгінгі сабағымыз өнегелі өмір тақырыбында өтіп жатыр. Сабағымыздың мақсаты үлгілі, өнегелі тұлғаларды мысалға келтіре отырып, дұрыс әрекет құндылығының мәнін ашу. Сонымен бірге оқушылардың бойына жауапкершілік, қоғамға риясыз қызмет ету, дұрыс ойлау қасиеттерін сіңіру. Бізге берілген тапсырма өнегелі өмір формуласын құрау болды. Біз бұл формулада білім мен тәрбие, еңбекқорлық, дұрыс мақсатты қосып, екі еселедік және сабырлыққа көбейтіп, шектен шығуға бөлдік. Адам өмір жолында әрқашан өзін-өзін дамытуды тоқтатпау қажет. Яғни, тәрбиемен мен білім алып, өнегелі болу керек. Еңбекқорлық. Еңбекқорлық адам бойындағы жақсы қасиеттердің бірі. Еңбек еткен адам ешқашан қор болмайды. Егер алдына нақты мақсат қойып, соған қарап, ұмтылып, еңбек етіп жұмыс жасасаң, болашақта соның жемісін көресің. Сабырлық қиындықтар мен қайғылы жағдайларда адам баласына күш-қуат беріп, басын идірмей, аяғын нық басуға көмектесетін ерекше қасиет. Білім мен тәрбие, еңбекқорлық, дұрыс мақсат, барлығы екесе қарқынмен жұмыс істеп, кездескен кедергілерді сабырлықпен жеңіп шығамыз. Біздің топ қарекет қыл, пайдасы көп кетесін деген тақырыпқа талдау жүргіздік. Игі іспен айналысу, жақсылық жасау халқымыздың көне заманынан келе жатқан дәстүр. Біз сол дәстүрді сақтап қалуымыз керек. Айналамыздағы табиғатқа және үлкендерге көмектесіп, өзгеге еңбек ету, айналамыздағы адамдарға сүйіспеншілікпен қарау ол қарекеттің басты белгісі. Балалар, топтық жұмысты, шығармашылық жұмысты жоғары деңгейде орындадыңыздар. Жақсы өнегелі өмір сүру үшін жақсы ойлауды әдетке айналдыру қажет. Жақсы ойлаудың нәтижесінде жақсы әрекет, дұрыс әрекет пайда болады. Дұрыс әрекетті күнделікті өмірімізде әдетке айналдырайық. Ал енді бүгінгі сабағымызды әдемі әнмен қорытындылайық. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты менің бағына. Баршаны менің қуанысы кем бар қазақ. Мен қазақпын, жүрсін.
түрің қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде білу